пайғамбарды көріп шыққан дұрыс бүкіл пайғамбар ол неме неге жоруға болады пайғамбар сол ол мына баста бұның жаны бұрынғы жаны сол тура жолмен байланысты сондықтан оған беріліп жатқан ол құдайлық жоба яғни сен сол пайғамбарларға жалғануың керек сол алланың аманатын орындауың керек яғни құранда айтқан шындықты келтірген тахуалар деген да а шындық де оған белгілі бір ә, деректерді ақпараттарды сондай өмірге алып келу керек хабарын алу керек та бірақ ол үшін енді ол тақуалық қылу керек жетілу керек оның жолын іздену керек оның бәрі ана халық ғылымына кіру керек айналып келгенде халы ғылымы деген бар мінекей mm -hmm. мына қазір енді мына тарихаттағылар айтады да та, біз дейді хал ғылымын білеміз дейді меңгердік дейді бірақ енді соны халы меңгерсе олар ө, мен енді айтамын енді жарайды ондай ол онда маған көрсетіңдер деймін да жоқ сен пірге қолын бөлуің керек дейді бұл тағы да әділетсіздік туындырады сондықтан халық деген не ол халым адам өзіндегі ақиқатты мейлі қандай пенде болсын белгілі бір с шарттарын орындау арқылы сен өзің жаныңнан тағдырынан хабар алуың керек сені пайғамбармен байланыстым кімен кездестірді сүлеймен пайғамбарың кезі мұса пайғамбарың келті қандай пайғамбармың келтеді сен өткен өміріңе халдық тұрда жанымен жалғану керек соны жеткізуіміз керек біз кешіресіз иә енді деген менде бір түсімде айта кетейін осы ақтөбеде жүрмін алматыға жаңағы өнер институтына түсетін түсем ба деген ойым болып жүрді бірақ онда мен деген дәретім жоқ ләля илаха не екенін білмеймін құранды білмеймін жасым жиырма бесте жүрмін сосын бір түс көрдім тау үлкен тау таудың етегінде мен туысқандарым отыр жездем бар ішінде бәрі отырмыз и арабша бір ә, дауыс құран оқып кележатыр ананы мен түсініп ватырмын құран оқып жатқанын бір араб түсті араб түсті құран оқыватыр да құран оқыды да жаңағы былай қолын ұстап батасын берді мен ұққаным маған батасын беріп жіберді сонда ол араб болып түскен жаңағы құранның мен ә, аятын оқып келген кім ол, ол сонда енді көрдің ба бұл жерде ә мына түстің әрбір көрген түскен аянның енді аян дейік бұл аян ғой бұл енді өте бір терең философиялық несі бар да мына ойдық қажет біз енді әр адамға әртүрлі түсінеді сосын соны ойлайды енді мынау саған ол ұғым мысалы сен құранды білмейсің танымайсың оны мойындамайсың мысалы арабт л білмейсің сондықтан саған мынау ы көрдің ба осы жобаны барлық нәрсе сол неменен құранмен басқарылатын құран деген сол арабша түсірілген соны сен сол құранды тіліңе салып жүр дегенді сондай қылып араб тілінде солай бір керемет хикметпен көрсеткен да алла ә, тағала ол сенің өзіңе түсінік ол енді санн бірен жаңағы араб ә, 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 бол я бір не яғни сен құранды меңгер деген арабшасын оқы арабша құранды жатта батасын бер иә иә батасын бергені саған сол сол құранға жалғағаны яғни сен құранға жалған демек Әнде, ұ, сол арабтардан келген сахабалармен бүкіл нелермен бір байланыс жүйе бар жаңағы жеті жүз шакраға кіреді енді осыларды әр адам өзі анықтауға болады да қазір ә, міне өмір бірінші мен енді мұхаммед пайғамбар жаңа кездестім бір кездескенімде маған аяның кілтін берді енді мына ясинің кілтін берді өзі кілт алады да соны сол осылай сөйте сүйте мына намазда маған ақшамда таңда аятіл күрісіні он төрт рет оқуды тапсырды да енді мен бір күні тасбихпен анау санап қоямын да сөйтіп кейін қарай санап отырмын бір күні таңертең тұрсам ағаш тасбиғым бар еді біреуі қап қара болып тұр да санап көрсем он төртінші осыдан бір он он үш он төрт жыл болған ғой содан бері мен ылғи сондай он төрт аятл күрсін оқып сөйте сүйте енді түсті мына зираттарға барған кезде үш рет оқисың бес рет оқисың кейден жеті рет оқисың деген сол не зікір ғой енді осы аятл күрсінеқылған кезде бізбен бірге зираттағандар бір ерекше қалға кіре бастайды да мына хал ғылымы деген сол да көре бастады маңдай көзі ашыла бастады осындай осындай зікір туралы сұрақтар көп қояды иә мен осыны бірн мына ақтөбеден де соны біз қалай меңгеруге болады дейді халық ілімі біз әділеттік намаздың ең биік шыңы да осы мына халық ілімі мына намаз дұрыс мына масхабтың айтып отрғана біз бірақ соны сол намазда біз халыққа кіруіміз керек та ұйқы ойлау жағдайда біз жаңағы сұрақтарымызға аымыз керек яғни алланы көруіміз керек оның хикметіне енуіміз керек енді осы намаздың мына азанның кілтін берді ә, сосын жаңағы зікірдің кілтін алдым сөйтіп зираттар жазымды да бір ә, енді бұны айт, айтып тағы айта берген кезде көп жағдайда біз ойлаймыз да бірдеңе алсақ біз қатесі топ тура бәрін т меңгеріп кететін жоқ біз мына қандай жол болсын міндетті түрде екі рет сүріну ол міндетті түрде екен мінекей екі рет тәубе келіп мен өз басым мысалы қызылордада осы ата жолын бастадым мына дәрет туралы не болды да сол алдың кезінде сол жерден ақырында он ол жақты да таратып болды бір рет сүріндім яғни қателік жібердім қателік қандай жібердім yani, құранға жалғандым да ол жерден шамалы ғана бір шәкірттер шықтыс содан кейін алматыдан бастадым міне yani, осы сол кезде мына зікірді алматыдан ә, бастап осы құранға жалғанып батаны бір керемет соған жеттік те ол кезде енді ел билік те бәрі бізге қарсы болып үлкен арпалыс болып жатты сөйтіп жүріп тағы да өз әйелім арқылы қасымда шәкірт тағы да сүрірндім екі рет сүріндім ба осын мына астанаға келдім астана, астана келгеннен кейін бар, сол қайттан бұл жерден түсінбейтіндерді жинап алдым да сөйтіп қайттан бастадық сонда барып мына жерді жерменен көк жұлдызды қалай жалғану керек мына зікірді қалай не қылу керек бұның бәрі енді қиындықтармен өтті енді 15 бес күн енді келует сияқты мысалы маған бір бөлме алып берді сол 15 бес күнге дейін жиырма күн үйден шықпай оқыталған уақыттарым болды ешкімді көрмеймін ешкіммен сөйлеспеймін тек намаз осы құлшылықпеен баяғы бабаларымыз несін қайталандым да сөйтіп мына соны үйретті мына жұлдызбенен не жалғауды енді мен бұның бәрін қиындықпен өттім ғой бір өзімше қиындықты емес бірақ бұл енді иә бір былайынша қиындық сияқты басқаларға енді қалғандар соны үйретуге болады да енді қазір бізде сон мысалы сол біздің мысалы намазымызда қазір осы бүкіл пайғамбарлардың күздесуге болады тозаққа кіріп көруге болады зікірдің кезінде мына ұйқылы жағдайда жартылай ұйқыда отырасың да мына сол зікірге қатысасың соның бәрін көруге болады аралап көруге сен өзіңнің тағдырың болады әке шешеңнен хабар алуға болады сосын өзіңде ойыңда жүрген ойыңда жүрген сұрақтарға жауап алады оған не керек оған бес уақыт намаз керек оразаң керекгі осы бір тазалықтар бар сосын мына қамшыдан өту керек міндетті түрде қамшымен сосын зікірге кіргіземіз да сонда барлық сұрақтардың өзі жауа енді осындай жағдайды енді осындай жағдайды біз енді мысалы бір жақсы бір сарай салып мешіттерде болмайды мешіттерде жермен жалғанда көкпен жалған, жалған өйткені ол жерге қалай болса әйелдер бас келіп жатыр неғылып жатыр сөзде дұрыс емес иісте көп мысалы мешіттерде ол ондай неге кіре алмайсың жабық зікірге кіре алмайсың оны ол қанша неғылмен оған мысалы мешіттерден бөлек бөлме ашып соны көрсетуге болады сол сияқты мына біз сарай салып а ана нелер шейхтарды нелерді неге шақырмаймыз кімді шейхтарды әлемнен сол солар оңай иә солар yeah, көрсін да осы ирактағыны ә. соғысып жүрген нелерді шақырсын зікірге кірсін өзі ақпарат алсын да міне мысалы бір рет ол үшін не істеуім керек осы қазақтың қарапайым ата жолында жүрген соларды қарт трие тәрбиелеу керек мына орда деген не де, жұлдызбен неге маған шақырып шақырып көп көбісі айтады кел п үйрете аласыз ба дейді бірақ үйрету үшінқсан бойына міне көрдің ба бұны мына ел билік осы білімді қоғам осы тіптен осы мына мешіттег имамдардың өзі қолға алса болады да олар тіптен оңай алмайды ғой олар алмайды ғой себебі неге она іште ана пері тұр ғой шектеліп қолған сол неден қорқады өз өз өрісінен шыға алмайды ол үз, үз, енді қара оны айырмашылығында бізде бес біз, жарайды мен сегіз уақыт оқыдым ешкімг оны сегіз мен енді сегіз рет оқимын намазды. намазды ал енді оларға бес уақыт намазы бар дәреті бар бойөріс бар шамалы ал қамшыдан тазаруды онда тұрған қандай шерік қосы бар керісінше бойында құрттарды тазартамыз болды сосын зікірге кірсін де бізге көрсін өзі біз сосын бізге қайта өзі айтсын не көрген? қателігі бар ма басқасы бар ма мүмкін біздің қателігіміз бар шығар мен бәрін яғни сіз қателессе қателесесіз деген соны мойындайсыз ба иә әрине қателесеміз өйткені ол қателік қайда мына мына халық ілімі бізге қазір көрсетіп жатыр неше түрлі құбылыстарды көрсетеді маған соны мысалы кеше бір шәкіртіміз айтады мен дейді білмеймін түсінбеймін дейді да әуелі дейді бір есекті көрдім дейді есек тұр дейді бір кезде қарасам есек дейді қарап тұрды да есек бір қоянға айналды дейді қоян қанады дейді бір кезде қоян секіріп секіріп барды да мысыққа айналды дейді сона мысық дейді бір кезде аяғы өсті дейді жуандап барады жуан ана қарап отырмын дейді да жуандап барады жуандап барады бір кезді мысықтан дейді ол аюға айналды дейді да анау көрдің ба аюға айналды да бір кезде аю тұрды да бір кезде қарасаң аю қап қара бүйтіп сілкініп сілкініп адамға бейнеленіп жатыр дейді да соны көрдім дейді да мен бірден түсіндім міне көрдің ба мына рухани қуаттың дәрежеленуі сона өлең шығардым да бір ертегі айтайын деп бұның бәрі түбі ашылады ғой енді көрдің бізде қазір мынандай ә, ғылымның ортасы жоқта ғылымдар қызығушылық жоқ осылардың бәрі біз әлемге біз барлық осы рухани өмірді ашық осы не арқылы көрсететін дәрежеге жетті. та бізге алла тағала беріп тұр бірақ бұны біз анау елбасымыздан бастап бәрі керек емес бұның бәрі түбі айналып келгенде халық іздейді бірақ өде қиындық жағымен келеміз енді осыны осыны енді мысалы бір зікірді басын қазір осындай неше түрлі осы саясаттар ойлап солардың арасынан біздер сайлауға болады ғой мысалы кніблар жоғалады. Жо, жо, қандай елді ертең мына сатқындық болады деп отыр жеті айда жеті айда көрші мемлекеттен сатқындық болады қан төгістер болады деп отыр осылардың бәрін біздің елбасы күні кніблар неге өздері көрмейді кімнен болатынын кнбның кнб бі қарап отырған бізге ның құлақтарына алтын сырға не nee, солар сол өздері адамдарын жіберсін де біз даярлап көрсін сосын бір бірін айтсын да біз қайтеміз оны біз жарайды бізге сенбей ақ қойсын сол айтып жатқан заттарды алла тағала өздеріне көрсетеді ғой біздің айтып отқан осы беріп ватқан деректерімізді осы қиямет мынандай жағдай әлемде мынадай соны ел басшылары дін басшылары неге көрмейді өздері неге біз, біз жарайды оны маған сенбей ақ қойсын мен соларды көрсететін шәкірт дайындау алла тағала мені бір сайлаған екен маған қажеті жоқ жұрттың бәрін сол зікірге артыма ұйтудың да мен осы ата жолымдың өзі бір он бес жиырма адам шығарса болды өзіне өзі әділет келе бастайды да әркім әр соны соған қызығатын болады соған байланысты енді түс көру аян көру сол анау мына намаздың өзінің игілікпен мысалы біздің намазымыз мысалы мазхабтағы намаз сен намаз оқысаң болды игілікке жетесің дейді ғой біздер керісінше үйлеміз сен әуел игілік жаса сосын намаз оқы көрдің ба әуел сен өзің тағдырыңды тазартпай сен мына арамыңнан жалғанбай иә тағдырыңа жалғанбай сен намаз оқыдың бе оқымадың не сосын біз әуелі, әуелі мынаны бітіріп ал сен асықпа сен намаздың хикметін білуің керек сондықтан келгендер айтыдәреттіңиә иә әуелі дәреттің хикметін білу керек дәреттің хикметі деген не енді дәреттің хикметі деген өзі мысалы дәрет алып толық мына не жүрген бой өрісің қалыптасқаннан кейін сен бас киім шешсең де жиең ашықтап қалса да сен ана жүрегің қалмайды жүрегің бір түрлі қорқыныш сезім пайда болады да дереу жаба қоясың көрдің ба ол дәреттің хикмет деген сол енді намаздың хикмет деген зікіра пайғамбарымыз хабар келу сен намаздың үстінде саған хабар келеді періштелерден санаңа соны құранда қырық екінші сүреде елу бірінші аятта тұр осыны яғни намаз уақытында хабар аласыз иә намаз уақытында көкейге салады бір сұрақтарыңа жауап келеді намаз уақытында соны зікіря пайғамбарымыз хижраға кіріп кетті де сонан сұрады дейді ғой алла тағаладан мен осындай тұқымсыз ұрпақсыз кетіп баратмын сол кезде айтты саған енді ұл береді қалай мен кәрімін кемпірім кәрі қаусап тұр деген кезде оны қандай болсін де үш күн тілің байланып қалады деген сол намаздың кезінде сөйлескен ғой хижра ол деген арнаулы намаз оқитын орындар болған енді қазіргі мысалы, намазы, мысалы миштерде, ол қандай намаз зі мысалы мешіттерде ол хабар келмейді өйткені өзі алас не жалғанбай тұр да ол арнаулы мынандай бөлмелер болу керек түбі мешітімізде соған келу керек көкпенен жұлдызбен жалғанып тұру керек халық намаздың кезінде сұрағына жауап алу керек та алла тағаланың алладан келеді міне алламен тілдесу деген сөз сол құранда қырық екінші сүре елу бірінші аяттан алла тағала деген бір адам баласымен адам баласымен жындармен демеген сондықтан сен жындарың тазакр адам баласымен көкейге салу түрінде немесе бір перденің артынан сөйлеседі деген болмаса араларына бір елші жіберіп сөйлеседі деген ашық тұр ғой сөйлеседі деп тұр ғой ол енді тек қана мұхаммед пайғамбарымыз адам баласымен деп тұр ғой бәріміз адам баласымен бәрімізбен сөйлесемін деп қырық екінші сүре елу бірінші аятта ашық деп тұр немесе тағы да алтыншы сүре жүз он бірінші аятта тұр сендердің өліктермен сөйлестіремін деген яғни өліктер деген Яңын, не әруақтармен сендер әруақтармен сөйлестіремін деген алдарыңа бар нәрсені жинаймын деген періштелерді түсіріп қоямын деген бірақ сонда да сендер нанбайсыңдар нан нанушы емессіңдер деген міне осының бәрі ашықтан ашық осы осы енді осындай аяттардың бәрін қашанғы жасырады енді мына масхабшылар халық өзі түсініп оқи бастады ғой енді о, о, қарсылық пайда болады Осын неге ел бектір, неге неге нұрсұлтан мырза осыны оқымайды соны неге айтпайды айналайын мына аятмаған маған түсіндіріп беріңдер неге неге жазылған мына құранда деп талап қою керек қой ел билеуші деген мына дін министрі не бітіріп отыр мысалы қазір мен ол масхабтың бәрін қудалау демес қайта дұрыс сыы Осын, осындай жетті намазды меңгерді қазір не керек масхабты бейімдеу керек бірінші ихтират кәпрат деген тіптен арабшада да сөйлеуне тыйым салу керек та міне қазақша сөйлеңде ешқандай таза қазақша сөйледі сондай имамдарға тапсырмау керек бұл бір ма бұл бір қадам болды ма содан кейін барып мына халықтың түсін жорыңдар деп мінекей түс көріңе міне осындай осындай талаптар қоя бастаса олар өзінен өзі ата дәстүрдің ішіне кіріп кетеді да сүріншін, таратудың қажеті жоқ ана өзінен өзі тазарады анадым жындарынан өздерінен тазара бастайды да егерде түс көру келген кезде енді сенің жыныңнан тазару өрісіңді тазарту ол мұқтаждық болады амал жоқ түс алмайсың ба тазырдың ба амал жоқ сен енді сен зираттауыңа тура келетін болады сен бәрібір ата дәстүріне келуің керекпін сен әруақты соға мойынсынуыңа тура келетін болады міне көрдің ба осылардың бәрін қазір біз біз еріксіз түрде жауып тастағанбыз да олд түс деген шайтаннан түстің қажеті жоқ көрмей ақ қой сен түсті сен неғылмаы сен намаз оқысаң болды сен болды халафи мазхабында жүрсең сен жәннатқа кіріп кетесің ия болмаса құрбан әлі ишанға барып қолыңды берсең болды, болды сен болды сен енді тарихаттасың бәрін сен керемет боласың деп алдаудың қажеті жоқ қой әділдік керек қой әркім мейлі мен бір жек көреістен айтқан жоқпын ондай керемет жігіттердің бәрі осы тарихатта да жүр осылардың бәрі біз енді бұрынғы ата бабаларымыздың мойындап кекен әулие солармен жолымен жүрейік та олар не, абай адасты ма шәкәрім атамыз адасты ма пірбек ата аам адасты ма енді олар адасатын болса алла тағала олардың зираттарына мындай хикмет беріп халықты бүйтіп ұйтып қоймайды ғой әшейін бір төмпешікке айналып қалар еді да егерде халық неге барып жатыр неге сонда тілектері қабылып жатыр ем алып жатыр мен осы қазір ата жолындағы қазір біз енді бір жазыпжатырмыз хикмет дегенді ата жолында күнде көріп жатыр әр адамға көрсетуге болады да зираттар арқылы әулиәмилер арқылы көрсетуге болады ал осы неге біз неге ашықтан ашық жариламаймыз ана қазір жетінші телеарнада болатыр жалаңбас жүріп жұрттың несі жалаңбас әйелдерді жүгіртіп алла тілегін қабыл қылды деп солар зираттатып жатыр да осылардың бәрі сол мына біздің телевидение ненің өзі жындардың қызметін жасап жатыр ғой қандай әулиенің басына ат үркеді дейді оның басына тіптен кезінде әжелеріміз жетер кезде елу елу қадам қалған кезде дамбаны шешіп тастайды екен ана лас ана көйлек етек бар ғой мен дәретім бұзады деп ана бар деп дамбаны шешіп ттап деген екен міне сондай да болған ғой қарашы мына әулиенің басына таз біз бұлағымыз ғой қазір соның басын рухани полиция қою керек соның бәріне осы қазір масхабшыларды бүкіллерді күзетке солар рухани полиция қылып қойса құдай соған мұқтаж алып алып келеді